Армысыздар эфирде диалог. Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебінде қазір келесі оқу жолына үміткерлерден құжаттарды қабылдау науқаны жүріп жатыр. Бұл туралы толығырақ бүгін осы мектеп директорының оқусы жөніндегі орынбасары Бауыржан Алтайлы Төленов әңгімелеп береді. Бауыржан Алтайлы, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Қазір Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебінде алдағы уақыт өтетін оқушыларды іріктеу жұмыстарына дайындық жүріп жатыр, е? Осыған бізге тоқтала кетсеңіз. Келесі оқу жолына 7-ші сыныпқа қазіргі таңда іріктеуге дайындық жүріп жатыр. 90-ның 30-ы күні жаңағы конкурсты жариялау бойынша хабарлама шықты. Назарбаев интеллектуалды зияткерлік мектептерінің сайтында осы хабарлама шыққан болатын. Осыған байланысты 30-ші желтоқсан мен 6-шы ақпан аралығындағы балалардың жаңағы үміткерлердің арыздарын қабылдау жүріп жатыр. Құжаттарын қабылдау. Басталды. Бұл науқан не құжаттарын қабылдау? Енді 6-шы ақпанға дейін созылады. Содан соң 6-шы ақпаннан кейін бір ай көлемінде дайындық жұмысы, ол материалдар дайындау болады балаларға. Және наурыздың 12-ші, 13-ші күні жалпы өз іріктеу жүре бастайды конкурс. Конкурс екі этаптан өтеді. Біріншісі ол пәндік тестілеу. Пәндік тестілеу негізгі математикадан және үш тілден өтеді. Ол қазақ тілі, орыс тілі және ағылшын тілінен. Бұл бірінші тур болатын. Бірінші күні өтеді, 12-ші күні. Және 13-ші күні бұл және оқушылардың қабілеттерін көрсететін тест. Ол екінші күні, 13-ші күні өтеді. Енді уақыттар бойынша айтайын, бірінші күнде тест 3 сағат өтеді, 180 минут. Оның ішінде математикада бізде 40 сұрақ, оған 1 сағат беріледі. Ал пәндерден, тілдік пәндерден жаңағы қазақ тілі, орыс тілінен оның жерде 40 минуттан беріледі. Сонда бізде 3 сағат уақыт көлемінде осы бірінші күн өтеді. Екінші күні және қабілеттерді көрсететін тест жерде 77 минут өтеді. Осы екі күнде өтетін тестілеу. Қазіргі таңда құжаттарды тапсырып жатыр, қандай құжаттар керек деген ой болатын шығар. Әрине бұл жерде баланың білімін қазіргі таңдағы көрсететін құжаттары, бұл бірінші жартышылдық, 6-шы сыныптың бірінші жартышылдығы табелінің көшірмесі. Ол табелінің көшірмесін мектепте директор қолын қойып, мөрін қойып беру керек. Одан басқа баланың өзінің жаңа тұлғасын растайтын куәлігі, ата-анасының куәлігі. Содан басқа ата-аналар келгеннен кейін өтініш толтырады, сауалнама бар, соны толтырады. Одан басқа тағы да екі фото, 3-4 форматтағы фотография керек. Міне осы құжаттарды әкеліп тапсыру керек болады. Және де бір талап бар, ата-аналары осы Қазақстанның азаматтары болу керек. Не болмаса, ата-ананың біреуі Қазақстан азаматы болу керек. Осы жағдайда ғана өтініштер қабылданады. Мектепте оқушылар 7-ші сыныптан бастап оқиды, иә? Иә. Қанша ұпай жинау керек? Әрине, міне қазір тағы да айтып өтейін. Пәндік тестілеу бойынша жалпы максималды ұпай 1000. Оның ішінде 400-і бұл математикадан, қалғаны 600-і, 200-200-ден, ол тілдерден, үш тілден. Осы пәндік тестілеуден бала 35 ұпай алу керек. Ол 140 ұпай. Яғни 1000-нің 140 ұпайын алатын болса, математикадан, жалпы пәндік тестіден, онда ол өтеді деген сөз. Бұл пәндік тестіден, және қабілеттерді анықтайтын тест, ол екінші күні өтетін, бұл жерде бала 24 ұпай алу керек, 135-тің. Бұл жаңағы ең төменгі шектеулі ұпайлар. Осы кезде балалар арға екінші, конкурстың екінші кезеңіне өтеді деген шешім келеді. Бірінші күнгі тапсырмалар, бізде пәндік тапсырмалар, Назарбаев зияткерлік мектептерінің серіктестері бар шетелде. Бұл Голландиядағы педагогикалық өлшеулер институты, СИТО деп аталады, солар дайындайды осы пәндік тапсырмаларды. Ал екінші күнгі дарынды қабілеттерін анықтайтын тестті, бұл ақштағы дарынды жастарды оқытатын институт Джонс Хопкинстің солар дайындайды. Солардың дайындауы бойынша жасылған тапсырмалар негізінде өтеді осы конкурс. Және осы тапсырмаларды солар қайтадан тексереді. Яғни біз екінші күн тестілеу болғаннан кейін барлық материалдарды шетелге жібереміз.
мынау конкурстың нәтижелері 40 күннен кейін өтеді, шығады, жарияланады біздің сайтта. Неге? Себебі сол шетелде барлығы өңделеді, оған уақыт керек. Және бұл осы процедураның жаңа тазалығын бізге дәлелдейді. Яғни бұда біз ешқандай айтады ғой, суасты ағыстары жоқ. Емтиханын тапсыру енді уақыт, мысалы, наурыз айында өтеді дедіңіз, е? Ал нәтиже 22 сәуірде ғана шығады, 40 күннен кейін. Оның нәтижесі қалай жарияланады? Оның нәтижесі бірінші жарияланғанда сайтта шығады, оқушының аты-жөні, сосын алған ұпайлары пән бойынша, содан кейін шешімі өтті немесе өтпеді. Неге өтті деген сұрақ туындауы мүмкін. Екінші кезең, осы іріктеудің екінші кезеңі, ол мемлекеттік комиссияның отырысы. Бұл не үшін қажет? Мәселен, міне, алдағы жылда біз 120 баланы қабылдайын деп жатырмыз жоспар бойынша, 7-ші сыныптарға, оның 60-ы қазақ тілінде, 60-ы орыс тілінде. Егер де жаңағы ең төменгі межеден өткен балалардың саны 800 болса, біз бәрін қабылдамаймыз ғой. Жаңағы комиссия ең жоғарғы балдан бастайды, ең басты ең жоғары алған ұпайларды қарап отырып, сондай балаларды іріктеп алады ішінен. И ол тізім дағыда жарияланады. Жаңағы бірінші тізім шығады, алған балалары кім өтті, кім өтпеді деген тізім. Екінші ранжированный тізім дейді. Яғни жоғарыдан, ең жоғарғы бал алғаннан төменге қарай балалардың тізімі алған балалары бойынша реттеледі. Сол тізім тағы да шығады. Сосын сол тізім бойынша бірінші ең жоғарғы 60 бал қазақша алған солар қабылданады. Оны жаңа айттым, республикалық комиссия шет, және орыс тілінде оқытын балалар дәл солай қабылданады. Қалған оқушылар жаңағы пробуға көрген дейді, қосқанда өткен балалар, олар резервқа қойылады. Олар арнайы резерв бар, резерв не үшін керек? Неге де жылдың оқу жылының ортасында кейбір бір мәселелермен бала мектептен кетіп қалса, басқа мектепке ауысып кететін болса, орын болса, көшіп кетсе, бізде вакантты орындар ашылады, сонда қайтадан конкурс өткізбей, резервтен сол балаларды көтереміз. Ондағы да астаналық республикалық комиссияның отырысы шешеді. Сіздерге түскендерді, оқуға түскендердің барлығына грант беріледі, арнайы өркен гранты. Біздің елбасымыздың бөлген білім беруге саласында жас оқушыларға бөлген гранты өркен деп аталады. Бұның қандай мүмкіндіктері бар ол гранттың? Әрине, біріншіден ол біздің мектепте оқу, тегін оқу. Біздің мектепте оқушылар ешбір қаржы төлеп шығынданбайды. Себебі балалардың тамағы 3 мезгіл ақысыз, балалардың киімі, ол жаңағы мектептегі формасы және спорттық киімі ақысыз. Не болмаса, және балалардың шетелге шығу мүмкіндіктері. Біздің балалар жыл бойына әртүрлі сайыстарға, элективті курстарға шетелге шығу мүмкіндіктері бар. Мәселен, былтырғы жылы қарайтын болсақ, шетелде элективті курстарға оқып келетін мүмкіндік барлық Назарбаев зияткерлік мектебінің 300 баласына мүмкіндік туды. Ол жақсы көрсеткіш өскен, ғылыми жұмыстармен айналысқан, олимпиадада жақсы көрсеткіш көрсеткен балаларды, шет тілін жақсы, ағылшын тілін жақсы білетін балаларды шетелде жазғы уақытта оқуларға жіберіп отырады. Бұл бәрі ақысы сол гранттың есебінен жүретін нәрсе. Қазір Назарбаев зияткерлік мектебінде қанша бала оқып жатыр? Бүгінгі күні бізде 511 бала оқиды. Бұл енді жыл басымен салыстырғанда шамалы көбейді. Онда түсіндіріп өтейін, жаңағыны айттым, резервтағы балаларды көтеретін мүмкіндіктеріміз болады деп. Жыл басында бізде 456 оқушы түскен. Енді әрбір бір мәселелермен кейбір балалар басқа өңірлерге ауысып кетті. Астанаға ауысқан балалар көп болды, Қарағандыға ауысқан балалар көп болды. Жергілікті жерде жаңағы өздерінің тұрмыстық жағдайына байланысты гранттан бас тартқан балалар болды. Солардың орындары ашық қалғаннан кейін мемлекеттік комиссия отырыс жасап, екінші жартыжылдықта 95 баланы резервтен көтеріп отыр қазір. 95 балаға мүмкіндігі екінші жартыжылдықта туып отыр. Олар келді, міне 11 қаңтардан бастап білім алып жатыр біздің мектепте. Соның арқасында бізде қазір санымыз 511-ге жетті. 25 класс комплектіміз бар. Есіңізде болса, мысалы, былтыр өткен жылы барлық берілген мүмкіншіліктің ішінен ең жоғары ұпай алған бала? Нақты есімде мен айта алмаймын. Ең жоғарғы ұпай 823 болды дейміз мектепте. Бал? 1823 алған бала бар. Ондай, ал ең төменгісін қаратымыз 535. Сіздерде жатақхана бар? Жатақханамыз бар. Неше, қанша орынға арналған? Қазіргі таңда біз оны 142 орынға дейін көбейтіп отырмыз. Проект бойынша ол 120-ға есептелген.
бірақ та мынау халықтың сұранысы бойынша біз оны 142-ге дейін көбейттік. Енді бұл енді барлық ресурстарымызды қолданып, осыған дейін ғана көбейтетін жағдайымыз бар. Одан артық енді жоқ. Ауданнан, алыс аудандардан келген балалар бар ма? Оқуға түскен сіздерге? Бірінші жарты жылдық бойынша мәлімет бойынша бізде ауылдардан түскен 203 баламыз бар. Соның барлығы да қамтылған жоқ. Жатақханамен себебі жаңа оның айттым ғой, жататын орны шектеулі, себебі бізде басқа қалалардан түскен де балалар да бар. Астанадан, соны Қарағандыдан, Алматыдан түскен балалар. Жатақханадағы орындар қалай белгіленеді? Жатақханаларды орын бөлу негізінен ата-аналардың өтініші негізінде бөлінеді. Өтінішке олар өздерінің тұрмыстық жағдайы бойынша құжаттарды әкеледі. Ол жаңағы жалақысы бойынша анықтама, жанұяның құрамы бойынша анықтама, тұратын жері бойынша анықтама, сондай өздерінің тұрмыстық жағдайын көрсететін анықтама, растайтын анықтамаларды көрсетеді. Сол бойынша біріншіден жаңағы жетім балалар, толық емес жанұялар, көп балалар жанұялар, осындай әлеуметтік жағынан қорғанбаған жанұялардың балаларын ең алғашқы біз оларды тізімге енгіземіз. Содан кейін барып, содан жаңағы ауылдық жерлерден келген балалар, қалалардан келген жерден балалар. Бұл ол үшін бізде мектепте комиссия құралған. Комиссияның ішінде мектептің біздің жұмыс қызметкерлері кіреді. Одан басқа ата-аналар комитетінің мүшелерінің мүшелері бар. Солар отырып жаса, барлық құжаттарды қарап отырып, балаларға жатақхана орын бөлінеді. Мынандай жағдай болды ма? Мәселен, оқуға түскен мен сіздерге, бірақ жатақханада орын болмай бас тартқан гранттан. Өкінішке орай болды ондай жағдайлар. Көп болды ма? Көп болған жоқ, бір аз болса да, бір екі үш ауданнан келген. Ауданнан келген балалар. Жатақханада орын жетпей бас тартқан кісілер болды. Енді бұны бір жағынан ата-аналарға түсініп қарау керек бұл жағдайға. Бұл мемлекеттің беріп жатқан гранты оқуға және жатақханада міндетті түрде болады деп айта алмаймын, себебі барлық балаларды қамтитын жағдайда жатақхана салынған жоқ. Ал бұл енді мүмкіндік қой баланы. Бала мүмкіндік алғаннан кейін осыны оқытуға, ата-ана енді тырысу керек онда осыны оқытуға. Мемлекетімізде бұндай мектептер 20 ғана. Біздің облысымызда жалпы дара біреу ғана. Бұл мектепте жаңағы құрылған білім беру жүйесі Қазақстанда жоқ. Оның басқа мектептерде мен олар мүмкіндіктерін кемсітіп жатқан жоқпын. Бірақ та бұл жаңалық. Біздің білім беру жүйеміз құрылған кезде біздің серіктестеріміз Кембридж көмектесті бізге осы бағдарламаны құрған кезде. Ал Кембридж деген әлемдегі озық білім беру жүйесіндегі мекемелердің бірі. Онда бір институт педагогикаға жаңда жұмыс істейтін. Солардың мамандары осы бағдарламаны құруға көмектесті. Бұл әлемдегі озық тәжірибені жинақтап, біздің мемлекетіміздегі қандай тәжірибе бар, озық тәжірибе, соны екеуін кіріктіріп отыр. Бізде қазір кіріктірілген білім беру бағдарламасы жүзеге асып жатыр. Осы екі бағдарламаны кіріктіру барысында. Бұл ешқай жерде жоқ. Бұл мүмкіндік балаға бір рет беріліп отыр. Соны мүмкіндігінше ата-аналар қолданалу керек. И балаға жағдай жасау керек. Назарбаев зияткерлік мектебін бітірген түлекке қандай мүмкіндіктер ашылады? Мүмкіндіктер, әрине, біздің мектепке түсу, ол барлығы орындалып қалады деген сөз емес. Бала еңбектену керек көп. Оған барлық жағдайлар жасалады, және оқыту бойынша айтып отырмыз ғой, бізде өте бай материалдық база. Біздің мұғалімдердің жаңағы кәсіптік өсуі ол да жүйеге қойылған. Бір-бір өзара оқыту, олардың курстары мемлекет ішіндегі болса да, шет мемлекеттерге барып оқып келетін жағдайлар туып отыр міне. Соның нәтижесінде оқушыларымыз біздің, біріншіден, біздің түлектеріміз не қандай мүмкіндіктер алады? Біріншіден, олар IELTS деген ағылшыннан емтиханды ақысыз тапсырады. Бұл IELTS тапсыру деген жалпы шет мемлекеттерге оқуға түсуінің бір шарты, ағылшын тілін білу. Одан басқа біздің түлектеріміз SAT деген емтихан тапсырады. Бұл негізі ақыштың ENT деп айтуға болады, бұтысы. SAT негізінде олар ақыштың университеттеріне түсе алады. Сонымен қатар біздің Назарбаев университетіне түсу мүмкіндіктері бар. Одан басқа біздің түлектеріміз осы Назарбаев зияткерлік мектебінің түлектеріне дүниежүзіндегі озық университеттер грант бөлінеді. Басқа мектептерге бөлмейді, именно біздің оқушылар грант бөлінеді. Биылғы оқу жылы бойынша, былтырғы оқу жылы бойынша
17 грант тек қана Қытайдың мына IT университеті біздің Назарбаев мектептеріне бөлген. Олар біздің осы жүйенің дұрыс жұмыс істеп жатқанын көрсеткеннен кейін, біздің түлектеріміз сапалы білім алған көзін жеткізгеннен кейін, осындай гранттар арнайы біздің мектептерге бөліп отыр. Оның өзінде өзара осы түлектердің арасында іріктеу жүретін шығар. Әрине, барлығы бірдей түсіп кетпейді. Оның ішінде ең мықтысы деген Назарбаев мектебін бітірген мықтысы деген сол университетке барып түседі. Сондықтан талмай еңбек ету керек. Бұл жерде жаңа айтамыз ғой, өте қиын деген сөздер шығып жатыр қазір оқу бізде балаларға. Әрине, зияткерлік деңгейде, жоғары деңгейде білім алу үшін еңбек ету керек. Күніне неше сағат оқиды? Біздің балалар таңертеңгі сағат 8-ден кешкі 5-ке дейін мектепте. И осы аралықта балалар оқумен айналысады. Бос уақытымыз жоқ бізде. Сағат 8 сағатымыз өтеді бізде. Негізгі аудиториялық сағаттар бұл 3:20-да бітеді. 15:20-да, 15:20-дан 5-ке дейін қосымша сабақтар дейді. Балалардың сабақ үстінде оқуы мақсатқа жетілмей қалса, мұғалімдерім қосымша жеке-жеке жұмыс істейтін мүмкіндіктері бар. Одан басқа жаңағы элективті курстар бар, әр пәнді тереңдете оқитын, оны балалар өздері таңдайды. 7-ші сыныптан бастап қандай курсқа қатысатын деген. Және қосымша білім беру деген бар. Балалардың әрине тек қана білімге емес, жан-жақты дамуын жүзеге асыру үшін біз оларға қосымша білім беруді ұйымдастырамыз. Ол бар 5-ке дейін. Қандай жағдайда баланы мектептен шығаруға тура келеді? Ол тағы да білімге байланысты, білім алу деңгейіне байланысты. Ондай жағдайлар болды ма? Ондай жағдайлар бізде болған жоқ. Ол оқу жылының аяқталуы нәтижесінде болатын жағдай. Бізде бірінші оқу жылы ғана жүріп жатыр. Сондықтан өзім үміттенемін, ондай жағдай болмайтын шығар деп. Біздің оқушылардың оқу үлгеріміне байланысты. Оқу үлгеріміне байланысты. Қазіргі таңда мынандай шарт бар. Егер де оқушылар жылдың нәтижесінде, оқу жылының нәтижесінде бір екі алатын болса, белгілі бір пәннен, онда ол міндетті түрде оқытан шығу керек. Қорытылса сол. Қорытылса, иә. Ал үш? Не болмаса екі пәннен үш шығатын болса. Яғни бір пәннен үш алуға болады әлі, но екі пәннен үш алатын болса, онда ол оқудан шығарылуға тізіміне кіріледі. Оны педагогикалық ұжымда кеңесте біз қараймыз. Ары қарай шығарамыз ба? Қандай пәндер? Тағы да негізінен 2-3 деген жылдың нәтижесі бойынша оқушыны шығаруға жасайды. Назарбаев зияткерлік мектебі бізде шет тауданда орналасқан, иә? Былай балаларды апарып әкеліп тұруда бір жағдайлар жасалынған ба? Немесе қарастырылып жатыр ма ондай? Енді жылдың басында қарайтын болсақ, сол Береке ауданына біздің қазіргі бензастрой дейміз ғой, баяғы. Маршруттар аз болды. Және қаланың барлық жерінен маршруттар жүрген жоқ. Біз қалалық әкімшілікпен жұмыс істеудің арқасында және олардың дұрыс түсіністікпен қараудың арқасында қазір 4 маршрут жүреді біздің жаққа. Кейбір маршруттар ұзартылды. Мәселен, 9 деген маршрут Тубдиспатерден шығатын еді баяғыда. Қазір ол енді юбилейкеден шағын ықшам ауданнан шығатын болды таңертең. И кешке дейін, кешке таман дағы сол жаққа дейін апарады. Бізде қазір бір қарастырылмаған жағдай, бұл мынау рабочий поселок дейміз ғой. Жұмысшы кенті, иә? Иә, жұмысшы кенті. Бізде қазір маршрут жоқ жаққа. Бірақ та ол жерден оқушылар да биыл көп болған жоқ. 1-2 оқушымыз бар. Но келесі оқу жылына біз әлі де жұмыс істейміз. Қала әкімшілікпен олар да өздерінің жоспарын енгізіп отқан шығар. Біз осы маршруттарды көбейтеміз. Жалпы қала бойында бізде балаларды тасу деген жоқ. Ондай шығындар бізде қарастырылмаған. Біз мынау қасымыздағы Бешкөл ауылынан балаларды әкелеміз. Оған ата-аналардың өзі де үлесін қосты. Біз автокөлікті ұсындық оларға, өздері олар балаларды сонымен әкеліп алып тұрамыз. Сіздерді мектепке оқуға түсу үшін қалай дайындалу керек? Осы жөнінен бір кеңес берсеңіз. Енді әрине дайындық керек. Дайындық керек жоқ деп айтпаймын. Дегенмен де балалардың, Назарбаев зияткерлік мектебінің өзі балаларды іріктеудегі негізгі идеясы кез келген жердегі баланы, дарынды баланы оқуға түсіру. Ол үшін баланың өзінің табиғи жаңағы мүмкіндіктері дейміз ғой, қалыптасқан дағдылары, соны көретін тестілер құрастырылған. Ал енді оған арнайы дайындық ешқайда жүргізілмейді қазір. Кез келген оқушы мектепте жақсы көрсеткіш көрсетіп оқитын болса, сондай дағдылар болатын болса, кез келген оқушы оқуға түсе алады. Яғни қазіргі таңда әрине дайындап жатқан адамдар бар шығар. Пәндік білімдер. Пәндік білім барлық жерде бірдей беріледі деп ойлаймын. Себебі стандарт барлық жерде бірдей. Мектептерде
Сол стандарттын негизинде жогорку натыйжа көрсөтүп жүргөн балдар окууга түшүүнүн мүмкүнчүлүктөрү бар. Баужан Алтайлы, осымен біздің бағдарламамыздың уақыты тамам. Әңгімеңізге көптен көп рахмет. Жетістіктер тілейміз жұмыстарыңызда. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арна эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.